Анон Эфсас вакалары акта тарифетмеге азырмы студияда мен Султан Естакаева Чалышам, хайрлы ахшамлар. Джимхуриетте буйук азырлық режимы елінің біріне қадар девам еттірілді. Бұ қарарыны эмірге Қырым Джимхуриетінан елбасшысы Сергей Аксенов бүгін көрсетті. Коронавирус дарқалғаны себебінден Аляда хостелдер бала меркезлері байрам вераатлық көнлері чалышмай жақ. Емді театр ве кинозалылар 75%-ға толмақ керек. Дәулетнің тілекесізлігі оғрында Қырым елбасшысы профессионал байрамлары Нянсынырджи ордусының хадим ве ветеранларына қайырлады. Олар дүнияның ең ұзын сынырына қорчалай ве тілекесізлік оғрында чалышалар. Сергей Аксенов қызметінің ветеранлары өз боржыларына шерефлі бежірмеге азыр олған, осып келеатқан несілге ишанмалары мүмкін олғанына қайдетті. Сыңыржылар ордусында хызмет еткенлер эр вакыт өз борчуларына жесур ве акыкый аскерлер кыбы алып баралар. Бу себептен ватанымызның сыңырлары эр вакыт имай алтында. Кырымлылар буңа 2014 сенесі шаат олдылар. Бу вакыттан берле біз сыңыржылар япкан ишлеріні пек яхшы білеміз. Азже проблемлер тілемеге истейм. Венас олса да, сіз оларына енгерсіз. Сақ оныңыз. Сыныржының қараманлығыны абидеді эбеделештірділер. Бүгін Фароста сыныр қарақолының эфсаневи башы Александр Терлецкеге абиде ачылды. Бұл вақияны сыныржылар күніне бағышладылар. Қырымның ялы бойындан Севиля Меметованың левхасы. Ананеви учеренкле байрақ ве қырмызы қарамфинлер Фарос парканда Ахьяр мудафасының қараманы Александр Терлецкеге абиде ачыла бойле бір ишарет қоймаға есі ерле сакенлерге айы жимачылар ішінде Евдакия Матюкова да бар. Бір вақыт қарақолда тұрған абидеден бізді олмасын істедік. Геншлер мында келіп, тынш көкке бақып, бұ ғалебені кем кетіргеніні білгенлеріні істедік. Ғалебені есе бізге Терлецкий Александр Степанович кетірді. Александр Терлецкий әскерлерінен бірлікте 1942 сенесі бір суткадан зияде байдар боғазыны мұдафа етті. Бұл әрекетінен совет әскерлерінің кері чекілулерінің қапатты Зинаида Самалюк офицер апайы. Оның ақайы да сыныр қарақолында қызмет еткен адам. Ялты шерінің мемуреті әр вақыт тарихи әдалетінің яныдан тікленмесі үшін чалыша. Біз бар күчімізнен тешебіз группасына ярдым еттік. Оның үшін бүгін бұл вақа олып чықты. Абидияның ағырлығы 5 тонна, оның үстінде Татарстан әйкелтірашлы Махмуд Гасимов чалышты. Монументінің ачылыш күніні мақсус сыныржылар күніне бағышладылар. Мен бұл күнні пек чок пекледім. Бұл әм тимсали, әм пек әйжанлы вақы. Арзум ве менім ішім еді. Абиденің ачылмасы үшін чок чалыштым. Пек куванам. Сыныржылар күні ачылыш олғаны үшін де бақытлым. Александр Терлецкийге бағышланған абиденің ачылышы бұл заман ве неселлерінің бағыдыр. Тарихи вақияларға аляқадар олманың бір фырсаттыдыр. Дай 7-ші корпуста чалышқанымда пек генч едім. Мында оның мезарына келіп, чечек кетіре едім. Апайы Катеринаны көрген едім. Ахьяр Яша бұл лейтенант Терлецкийінің соңғы сөзлері еді. Яқынларда беде янында бұшар язылған тақтаны ерлештірілежекләр. Эльмаса Блакимова, Вес Севиля Миметова, Виталий Голубев, Миллет үшін Ахьяр. Қырым татар академик музыкалы драма театрында шайыр Джимат Эрбабы Сейтумер Эминнің 100 жылдығына бағышланған байрам тәдбірі кешті. Тафсилатларынан пайдаланбаға Эльмаса Блакимова азыр біздің жанлы бағда. Қайырлы ақшамлар, студия Бұршымды театрының қолында болынамыз. Мұнда қырым татар шайырын есерджесі Санат Эрбабы Сейтумер Эминнің 100 жылдығына бағышланған балабан бір концерт кече девам етті. Концерт программасындан ғайры бұнда сергі, китап сергісі ашылды. Байрам тедбірінде не олған ақында бізге Қырым Джимхуриеті Халқар Дослығы Ева Мөсесінде методик бөлігінің башы Гүлчер Закирияева анлаты келіна соны дінлейік. Программа, так скажем, необычная. Здесь нет воспоминаний его соратников. Здесь красной нитью проходят по программе его стихи, его поэзии, его творчество, обрамленное музыкой, крымско-татарской музыкой. В нашей программе принимают участие заслуженная артистка Республики Крым Анафиева Майе, Дилевер Османов, Эрнест Куртыхов. Сегодня у нас в новом амплуа. Он читает известный стих Сейтумера Эмина «Сен Олмаса». Шымдыки дақаға бұл мәліматы епседі. Тавсилятлыджа келеджек чықышларымызда қачырманыз студия. Сағыл Эльмаз, вызысе девамы темыз.
Кезлевде дервишлерді кейесі комплексінде ерлешкен шукрола эфенді жәмесінде 97 ел ішінде бірінде кересі жума намазы кечіралды. Анда тек ерлі сәкінлерді гілді, мусафырлерді келді тэй суратларынен Дауд Чахалов пайлаша. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Чеврі етрафтай зан сесі ішітілі жума намазына 20-ге яқын адам топланды. Олар фарс олған жума намазыны қылмаға азырланалар. Бір асыр девамында бодиварлар ішінде намаз қылынмады. Эльдар Меметов үшін жәменің ачылмасы мойын вақы. Бір вақытлары оның қартбабасы бұ ерлерге келіп намазларыны қылған. Әнді есе фарзларыны мында оның торымлары еріне кетіре. Бұ жәмелерді олар намазларын еткенлер. Ең яқын о жәмелер бұл соқаққа оларын жәмелері болған. Шон үшін Аллахқа шүкір, бүгінде бүгін бізлерге Аллах шокүнлеріміздің беріп, бұл жәмелерді бізге де намаз етмеге Аллах насип еледі. Жума жәме, яда она шүкірулла эфенди жәмесі дейлері 17-ші асырда құрылып, 1924 сенеге чалышты совет дәвірінде жәмені қапаттылар. Дервишлер текиесі есе анбар кібі қолланып башладылар. Бүгінгі күнде есе бұ тарихи абиде федераль қиметлігі олған медени мирас объекті олып, қырым мұсульманлары дини дәресіне кечірілген. Муфти эфендіміз Хаджи Эмирәли Абылаев эфендіміз бізге бір мақсат қойды. Яғни шу биналарны, жамымызны жанландырмақ. Біз әлбетте базы шейлер алып, жума намазы үшін не керек олса, меселі намазлық кібі шейлер алып, бұтын шартларын япып, жума намазы үшін қылмаға не керек олса, бұны яптық ве жума намазыны кечірдік. Джемат намазлары, темел ислам білгілері ве Коран дерслері, ескі жәменің яны аяты башланды. Тарихи химеті де олған абидеде дари конструкция ешлері екірлемек керек. Сафия Шукурова, Дауд Чахалов, Дмитрий Низовой, Миллет үшін, Кезлев. Караман Шерде, Крым Назиры, Виақяр, Мемарлық, Ве Капиталь Құрудылық департаменты арасында ишбірлік аңлашмасы. Жанлы бағда Гузель Мамбетова, Гузель, екі тараф насын аңлашмаға келді. Селям алейкум, зенна дашлар, музыкеренің нәтижесі жбірлік аңлашмасыдыр. Аңлашма тантаналы шекілді имзаланды. Бойында Крым, Джумхуреті Құрудылық, Бемимарлық назиры Михаил Храмов илес убетлештік. Шымды есе оның айтқаларыны дыңлемеге тәкліф етем. Конечно, без взаимного обмена опытом, без поддержки, без своевременной передачи информации, конечно, реализовывать такие грандиозные и объекты, и программы тяжело. Сегодня мы, по сути, только закрепили этот, скажем так, уже дружеский и практически вот братский опыт соглашением. Также и в области градодеятельности, в области архитектуры мы уже давно сотрудничаем. Наши и заместители, и сотрудники рядовые, они уже давно друг с другом на связи. Вместе работаем и над созданием нормативной базы, вместе выступаем с департаментом капитального строительства, с департаментом архитектуры, совместными инициативами по внесению изменений в федеральный нормативный акт. Бұндан соң екі тарап векелері Мамашай қасабасында канализация темізлев иншаларының құрудылық объектіні бақып чықтылар. Құрудылар ескі канализация темізлев станциясыны яңарталар. Шу вақытқа бойле малюмат студия. Сағыл Гудел, біз ісе башқа хабарлерге кечеміз. Капиталь Тамираттан сон. Күчі көзен көйіні Алушта, Судақ, Век, Кефе шерлерінен әнді яны ел бағылайжақ. Оның ұзынлығы 400 метр. Елінің ачылығында Лиле Ислямова болуында. Әр күн бұй ерден пек чоқ машына кече. Антон Ковальчук үчін есе бұй ішке алып кеткен ел. Ел тар. Чукурлар пек чоқ еді. Шымды есе трасыны кенглештірділер, парковка ясадылар. Кетмеге пек онайтлы олды. Горизонталь ве вертикаль ишаретлер іші хайки сеткен джихазлар ве 39 ел ишареті. Ондан да башқа тілікесіз фикерейлі 115 метр қорқулық қойып чықтылар. Құрджылық ішлеріні кечіргенде илле де ағырлықларға раст келесін. Коммуникацияларыны денгіштірмек керек ола. Мында ескі ішлер ічін қиынлықлар чықты. Анкер қазықлары ве гидроизоляция диварлары. Бұл шейлер қойылмаған олса, елны ер елышмасындан құртармаға чәре олмазыды.
Махсус балабан диаметрінде бір еда бір бүчук метр. Чукурлығында ісе 24 метрге еткен қазықлар қолланыла. Оның ічін бойле дүлбер манзаралы ер елышар деп қасевет етмек керекмей. Недіжелер яқшы. Тыш хизмичи бу ишлерни 6 ай ичинде битирди. Федераль максатлы программа боюнча бу йол кысымнын тамерине 120 миллион рубли айрылды. Лилия Исламова, Арсен Фукала, Миллет үчүн, Алушта. Капитошка ось капыларына ачты. Кырым пайтахтынын орта сокагында 260 ерлик бала бакчасы ачылды. Яны музейде баланын эр тарафлама инкишаф этмеси үчүн керекли эр шей бар. Мектептен эвел тасил музейсиндеги дерслер насыл шарайтлерде кечежегине Ленуза Борсейтова биле. Бүгінгі күнден башлап Ахмеджитте жалышқан бала бақчаларының сырасына бір мойсе да қошылды. Ос қапыларыны Капитошка адлы бала бақчасы ачты. Оны федераль мақсадлы программа бойынша құрдылар, ішлерге 200 миллион рубледен зияде пара масраф етілді. Микрорайон Козьогунде осе. Бұл бала бақчасының құрылғы 2016 сенесінден берлі алып барыла. Шымды бізде енді керекли ершей бар. Ана бабалардан весіқалар үстінде чалышамыз. Яңы бала бақчасы 260 ерлік. Ана бабалардан 230 ариза келді. Моисседе 12 группа чалышажақ. Анда 2 яшындан 7 яшына қадар балалар қатнажақ. Кичкенелер үшін пек комфорт шарайдылер яратылған. Земаневитті бейет одасы, ашхане, чамашыр одасы. Кошма тасилге де балабан дзихат айрылған. Балалар инглиз тілі тогерегіне бара білелер. Телюкесызлық системасы да юксек севиеде. Ана бабалар бинаға тек махсус анахтарлары олса кіре білежеклер. Бала бақчасы бұ тек кичкенелеріні тербейлеген ерде гіл. Бұ да қошма иш ерлері. Мында 67 иш ері яратылған. Демек біз да бойле профиль мутихасысларының иш меселесі кібі мұйым іштимаи суалны де чеземіз. 7 ел ішінде Қырымда М-модулем стационар кебі 100-ге яқын бала бақчасы ашылды. Тек бұй ел ішінде жұмқұриетімізде бір бүжіғ бен балаға мектептен әвел тасил мөйселерінде ерлер ашылды. Бұй ел Ахмеджит үшін пек месулетлі. Бүгінгі күнге федераль мақсады программа бойынша 3 бала бақчасы ашылды. 10 күнлерден Хошкелді районында да 1 бала бақчасы ашылажақ. 2 модуль чалыша 1 сентябрге қадар да 2 модуль ашылажақ. Моисе мектеп чағына етмегенлерні халқара бала күні, яни 1 июнде қабул етеджек. Ленуза Бурсейтова, Ирвин Имиралиев, Миллет үшін. Бала ясыра атлығы үшін еллар ачық. Қырымда ресми шекілді сағламлаштырмақ кампаниясы башланды. Жүмкүретті Русияның чешіт регионларындан келген 20 бенден зияде баланы қабыл етмеге азырланалар. Бізі мұхбіріміз Дауд Чахалов бірінде яс қарылғачыларының таныш олмақ үшін лагерлерден біріне ел алды. Дауд, сені діңлейміз. Студия қайырлы ақшамлар, біз Алма-Тамақ көйіндегі болынамыз. Мында бір қач әвелсі вақтында Донецк, Велуганск жерінден балалар ратланмаға келділер. Менім янымда лагерінің мудері Лолита Маниленко тұра. О, бізнен бір қач суалерге жевап бережек. Лолита, здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, сколько детей приехало, что их ждет и сколько они будут отдыхать вообще? Хочу сказать, что к нам приехали сегодня очень долгожданные гости. Это дети из Луганской Народной Республики и Донецкой Народной Республики. Приехало их 200 человек на автобусах. Дети уставшие, конечно, но я смотрю, довольные, потому что лагерь у нас очень красивый, прекрасная природа. Они будут отдыхать 21 день. Их здесь ждет очень много интересного. Это и мастер-классы, и танцы, и квесты, и балы, посвященные Пушкину, и различные военные истории, которые они будут проявлять на сцене, вернее, патриотические песни, посвященные Великой Отечественной войне. И, конечно же, это дружба. Они здесь должны подружиться и сохранить эту дружбу на многие годы. Во всяком случае, нам так очень хочется. А мы со своей стороны приложим все усилия для того, чтобы их родители были довольны, которые отправили их сюда, в Крым, и сами дети навсегда запомнили этот лагерь. Спасибо большое, чух. Сағылыңыз, а мен есе хатырлатам. Хырымның эпісі лагерлеріні тешкіріп чықтылар. Олар эпісі тамер етілген ве керекліш әйлерінен текмілленген.
Яз ичинде Кырымда 40 бинге якын балар атланмасы мүмкүн. Тафсилатлы маалыматты хабарларынын дигер эфирлеринде сиз бака билесиңиз. Студия сизге сөз. Сагол Дауд, бизнес-еде вам темас. Тараларға яны машиналар чықам. Елның башындан ку қожалығы истесалджылары 158 техниканы девлет истегі иле сатын алдылар. Оларының умуми фиаты 6 миллион рубледен зиядедар. Аграрилер яны арту в юнелешіні девам етмеге паналаштыралар. Айды кетейік! Қырым тарлаларының ұчсыз, бұжақсыз романтикасы Эрсаба Александр Калабина ішке чағыр ашу демаратнен отта геншілік чағында таныш олды. Овақытан берле о тракторнен пек яқшы чықышы азирачыларының іші ер вақыт қайнай ем язда, ем қышта. Мен ер вақыт тарлада. Не дейм, гонлюме пек яқын іш. Чалышамыз, сачамыз, берекет топлаймыз. Шымды есе зиянкарларнен көрешеміз. Өсімліклеріні ашаған япрақ бетті, бөджеклер бұлар епсі зирачыларының бұранжы душманы. Жанкой районда 500 гектар ерде ешіл ноқыт ве ноқыт сачылды. Саба ерте, яда ақшам күнеш пек қыздырмағанда іш қайнай. Бұ мейданы ішлеп чықармақ үчін екі мутихасыз керектір. Бұ епсі пүскірткен техника сайсынде. Бұтын ішні вақтында бежірдік, бұсіне яғанақлар да чоқ олды. Да яғмур яғмасы тахмині тілі. Умыты теміз да яғар. Бұна көре яқшы берекет топламаға ниетленеміз. Көй қоджылығы техникасының янартуы яқшы берекетінің анақтарыдыр. Тек бұйыл Қырым аграрилері 158-ге қадар техниканы сатын алдылар. Оларыны фияты 6 миллион рубледен зиядедір. Оны чоқ қысмы тракторларға кетті. Аграрийлернің чоқысы лизинге техника алыш имкянынен файдаланмақталар, пуалы машиналарны имтиязлы шартлары или аванс бермезден алмақ мүмкін. Кемерде есе көлевені де бираз кетче, вақытқа чекмек де мүмкін. Біз жүмхуриетіміздің территориясында береке топламаға башламаздан әвел да 25 комбайнны көрмек істейміз. Қалғанлар бұ ясачқан, яда топрақны ішліген сойларыдыр. Бұтын бұ техника Росагролизинг программасы бойынша алынған. Чүнкі бұ әм оңайтлы, әм де яқшы. Сатын алмақ үчін тез чалышқан программа. Көй қожылығының әзірлігінің планларында бұйык ве көчі қожылықларда зиманеви донатмаларыны артырмақтыр. Амышымды олған техника бөле аграрийлеріні семерелі ве тақтавсыз ішлерінен теминетер. Элмас Блакимова ве Линуза Бұрсиитова, Асан Ибрагимов, Милет үчін. Бір кічік Балқұрт оғлығындан юз әйліге қадар Қарасуф базар районның Қабурчақ көйінде ешіған Гүлзары Мұсаева мұна енді чиоқ еллар давамында Балқұрт асырай. Балқұрт сепетлерінден тек таби татлы десертіні топламаға сөйлері ешай. Отандашларымыздың аққында бұзымды Эмилев қамыздан оның бал сырлары ветариха. Вот это рамка, на которой... Мұна бұ чәрчеведе Балқұртның емірталары. Бұна қапалы чоқлатма дерлер. Гүлзара Мұсаева балқұртшылықнен 8 елдан берле оғраша. Ойс қорантасында бұ ішнен оғрашқан о бірінжедір. Ән башында тек 6 балқұрт айлесі барыды. Шымды есе 100-ден зияде. Устаның әр іші сабасы аны неви шекілді кече. Табиата қаве яда чай ата құлаққа хош келе. Оның дады біле башқа. Қараманамыз аятының бұйық бір қысмыны шәрде яшап кечірді. Көйге көчмек ве балқұртшылық нен оғрашма қара рапансыздан келді. Евде чалышмақ ве яқшы қазанш керекеді. Бөле етіп, Гүлзара Мұсаева өз хоббисіні әсас емек фаалиетіне чевірді. Іч бір вақыт бұ ішнен чалышша жағым асыл ақылымда йоғ еді. Ақайға чыққан сон, енді ана олмақ вақытынды мен бір өзіме Үш арайыдым, істейдім. Балқұртшының әсас фаалиеті ана балқұрт сайлавыдыр. Агрессив генні шу емекчіклерден алып ташламақ үчін әр ел айле башыны деніштірмек керек ола. Бұ мавы ноқта оның ешіні білмек үчін әр ел белгелейміз. Ана балқұрт өзі бір шей япмай, тек емірта ташлай. Түтін чығарған айлетіні іш башламаздан әвел яқмақ керек. Түтін балқұртларыны тұлшыландыра ве олар о қадар агрессив олмайлар. Ана балқұрт сайлавындан ғайры Гүлнара Мұсаева да чечек тозыны топлай. Чечек тозу балқұртларыны чоқлаштырмақ, айлелеріні ашатмақ үчін керек. Шумақ сулат адамларға да яқшы, чүнкі оның теркебінде инсан сағлығы үчін бұтын керекліше лер бардыр.
Ләкин оның да башқа тарафы да бар. Балхур тенесі атта балхурттан айырылса да, эпосы бір тенге да терен кіріп, зейер қалдыра біле. Ән башында ошлы вақиялар да олған. Мен алған едім, яқын мұнда қоңшы бақчелі деген койден, бір қарт адамындан алдым, бірекудәне балхурт қорантасы, ве о яшына бахып селекция меселесін пек құлақ асмай екен. О балқұртлар тек аран бір кейік олған. Біз оны енді бұтын яс чалышып, балын алма вақты кегенде 60 дәне нелерін шығардым. 60 кере бота мен сайғаным. Мұнда мұна бізде речка, ақа күчік қарасу, онда да тұштык. Гүлзара Мусаева қиынлықлардан қорқмай, о ажайып дағылы манзаралардан, мында олған тыншылықтан ілхамланып, севімлі ішінен орашмаға девам әте. Оның планларында балқұр тайлелеріні да чоқлаштырмақ ве экологик теміз ве сырф мақсулат алмақтыр. Акиме Седеметова, Лейля Исламова, Алим Сейдалиев, Милет үчін. Раатлық күнлері Милет телеканалында құрамның әсас мәлімат программасы жұмайыртесі ве базар күнлері саат 17:30 Айша Шулакова нәтижелер или адлы программамызына қашырманыз. Намзет олмақ үшін күреш. Чтобы максимально большой. Крым сакинлері чоқча іштирак етсінлер. О заман біз күчлі намзетлерні сече білеміз. Бұтын дәвлет бойынша Единая Россия Африкасындан әвелден рейберу башланды. Қырымның мектеплерінде сонки чан янғырады. Доғрысын айтса, мен сағынаджам. Мектепте олған аят бір вақыт бірда текрарланмаджақ. 29 бінден зияды Қырым мезуны мектеплерінен сағылықлаштылар. Санкциялар Қырымның муафақиетлі инкишафына кедері темы. Проблемы. Инвесторлар или проблемлер йоқ. Бізге инвесторлар келелер, чалышалар. Ярым аданын бюджетті ақында Қырым Джумхуриеті Везерлер Шурасының рейс муавины Ирина Кивико или олған эксклюзив интервьюмызда. Сақтаки ялы кенарының яны аяты. Набережная прекрасна. Пек гүзель. Шынды әрше ешілленір да гүзел олажақ. Сақта тузлы шыфалы гөлінің этрафындаки ялы кенарының тамираты екінлі ета. Бүгінге бұйыпысы хабарлер Милет телеканалында айырылманыз. Хайырлы ақшамлар.